келесі сөзді Қазақстан Республикасының халық жазушысы, Қазақтың мақтанышы парасат орденінің иегері Жұмаділов Қабдеш ағамызға сөз береміз. Мен жаңағы бір ғадетте жазыптарым бар тұрған. Анау студент кезінде 24 жасында Қытай саясатымен шайқасқан кісі деп. Бұл енді өсіріп айтқан сөзіміз шынында солай. Мәдениеттен көрісі дейтін болған жақта дүниені астына келтірген. Соған тұспа түс келіп тағы сол кезде қазақ ұлтының мүддесін қорғайтын белсенді алға басар студенттер қауымы болды. Жалғыз емес бірнеше адам. Сонымен бірге Қытайдың өз бидайын өзіне қуырып, өз саясатын өзіне қолданып, қазақ мүддесін қорғау деген ұранды. Осы әлімғазылар көтеріп шыққан. Содан хабардармыз. Ал осыдан кейін бұлардың соңына шамарып түсті. Қысым жасаттық дейді үкіметі. Содан басына іс түскен кезде бір топ жігіт шекараны бұзып өткен ғой, империяның шекарасын. Менен шекара бұзу деген оңай нәрсе емес. Сол бұзғандардың біреуі, шекара бұзғандардың біреуі мен білемін оның қалай жасалатынын. Сол шекара бұзып келгеннің өзі әлімғазының бойында ерлік, борышағына сенгендік, және оны ата жұртқа деген ерекше махаббат қой деп ойлаймын. Мына шекара бұзған соң әрине бір екі жылдай мырзағамақта болды, неде, Көкшетауда. Мал бақты, қара жұмыс істеді айтты бүйтті. Орыс дегенмес енді. Совет өкіметінің соғы қайтарып тастамай қабылдағанына рахмет. Шекара бұзған адамды оңай шырықпен қабылдамай. Дүз мыңда өткен шекара бұзғанда 62 жылғы 200 мың қазақты қабылдады Совет өкіметі. Осыны ұмытпауымыз керек. Сол көшті бастап келгендер бар, ұйымдастырған адамдар бар. Сол көшті зерттеген адам жоқ бүгінгі дейін. Осы тарихшылар иншалла бар басы қазір. Біреулер айтады, осы филологтар қазір филология ғылымының докторлары мыңнан асыпты дейді. Мүмкін. Тарих ғылымының докторлары да мыңнан асмаса да соған жеті қабыл болу керек. Кандидаттарды қоспағанда. Бірақ солардың бірде-бірі біздің қазақтың көші-қонын. Шетте жүрген қазақ отанға қалай ұмтылды, қалай өтті, қай жылдар кім, қанша қазақ өтті. Оның себептері, салдары не болды? Совет өкіметі оны қалай қабылдады? Осы нәрсені зерттеп зерттеген тарихшыны мен әлі көргім жоқ. Осы мына біраз тәлік қызымның қайраткерлері отыр, әдейі сіздердің құлақтарыңызға салып отырмын. Ал енді мұны сол 69-шы жылы келгендерді көбін танимын мен. Әсіресе үш адам менің назарымда болды. Біреуі әлімғазы, осын Жәркен Бөдешов. Барсын ба Жәркен осы залда? Жоқ ба, белгілі ақын. Сонсон кім? Айтан Нұспан. Кім ғой? Айтан. Марқұм болып кетті. Нұспан. Осы Айтан үшеуі менің ерекше назарымда қалды. Бұлар келген соң енді қысқартып айтқанда үшеуі үш түрлі жолға түсті. Әлгі бір ертегілерде болып жүр. Үшеуі айында жігіт үш түрлі жолға түсті. Әлімғазы ғылымға қарай тартты. Жәркен баяғы өзінің қазақтың қара жолы әдебиетте қалды. Айтан саясатқа бұрылған. Үшеу. Айтан да көп жұмыстар істеді, Мәскеуге барып жұмыс істеді. Мәскеудің орталық аппараттары оның Қытай тілін жетік білетінін пайдаланып, Айтанның көп қызметін пайдаланды. Осында қызмет істеді. Содан осы енді білмеймін, маған ақылдасқанда осы. Сені бәрібір депутат сайламайды, қойсаң қайдат демем, бір жерге барып депутаттыққа түсемді. Ақыры сол жұмбақ жағдайда Айтан
марқын болып кетті. Ал енді мына әлімғазыны жаңа айтып отырсыңдар, ғылымда көп еңбек сіңіріпті, әр саладан орта жолда түрік тілін меңгеріп, түрік әдебиетіне, түрік тарихына атызын салған, көп жұмыстар атқарған. Сосын енді жаңағы сегіз қырлы бір сырлы әмбебап азаматтың біреуі. Қорқамшы қалмадары бар, өлеңдері бар, прозасы бар жазған. Сонсыз әдеби сыны бар, санға дараласқан, шығарған әндері бар. Анау жер сағынған, ел сағынған, әле туралы, құлға туралы, сайрамгөл туралы. Оны біз кезінде айтып жүрдік, жағда бабалық марқұмның тірігінде отырыстарда біз қорқып айтатынбыз сайрамгөл әнін. Жағамда азат күндер атпен шауып шіркін ай, пай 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 күйін татып өтірмедім дейді. Арман сол әндер әндегені қалды. Ал енді осының бәрі неден? Бұл әрине Әлімғазының еңбек қорлығынан, бойындағы талантынан. Бұл енді неге олай болып қалды? Әлімғазыға бұл осының бәрі қайдан түсті дейді деп таңданудың керегі жоқ. Бұл көлденің көгатты емес, әдебиет үшін, тарих үшін, өнер үшін. Оның атасы Шылбы деген кісі болды. Шылбы бүкіл іле уәлаятына кеңінен мәлім, өзі діни үлкен ғұлама, бүкіл сол өлкенің адамдарын сәждеге жыққан, иманға ұйытқан үлкен ғұлама адамдардың бірі, өзі ақын. Шылбының өзі таңдарлықтың өзі ұстаз болған кісі. Бәрі Қызай елінің ішінен шыққан адамдар. Сонда ұлы ұстаз Шылбы. Бұл жақтың әлі бұл жақта зерттелген жоқ. Мұралар мен толып таныс емес, біз енден де шығуы мүмкін. Бүгін мұны қайшылықта бір кітапта Шылбы менен оның баласы Дәулетханның мұраларын бір кітапқа басып қосып, Әлімғазы шығарған екенсің. Сол үшін рахмет саған. Мына атаңның, әкеңнің аруағын бір ауна түсірген екенсің. Аруақтың қарызынан құтылған екенсің. Бұл жақсы нәрсе болды бұл бір. Ал Дәулетханды мен өзім көрдім. Әлімғазы іздеп келді 80-ші жылдардың ортасында. Бәйбішесі екеуі. Сонда Дәулетханмен бірнеше рет мен жолығып сәлем берді деген секілді әңгіме сұхбатта болған кісімін. Сол жаңағы өмірбаянда жазғанның бәрі рас. Ағартушы үлкен мектептерді ұйымдастырған, мектепте сабақ берген, дін сабағыменен жаңа сабақты үйлестіріп бір бойына сіңірген адам еді. Ақындығы мен айтыскерлігін жақсы білмейді екен. Мына кітапта Әсетхан мен екеуінің айтысы бар екен. Әсетхан атақта айтыскер ғой енді, оңтүстікте. Әсетханнан басып түсіп отыр. Әсетхан бір ағаттан сен қытайсың ғой деген сөзді айтып қалған үшін қарымда мықтап тұрып қайтарыпты. Мен қытай болсам сен орыссың ғой шырағым ау деді. Осыны сөйлегенде Әсетхан сүрінген енді. Қояйық дегенге келген, жеңілген былай шыққанда. Ал енді осындай бесістім үлкен өнердің адамы. Дәулетханның ақындығы, бәрі, о да зерттелген жоқ. Өзімізді өзі Әлімғазыға насатмай жүрміз әлі. Артаман бару керек. Бұның тегі қайдан шықты. Мына қанды жатып өрекін ғой, өнер әдебиетке келген адамдардың мына генасында бір жаңа болу керек құдай берген. Көлденең көп атты болып кірісіп кетіп өз алдына, ондайлар да бар көп бізде. Бірақ Әлімғазыныкі басқа. Тамыры тереңде Әлімғазы. Атасынан, әкесінен, анасынан бері ардақтан, қалын Қызайдың елінен, жұртынан келе жатқан. Қызайлар өзі мұны миллионға жуық Қызай жатыр мұны әлі өлеятында. Бір күнесі ауданның өзінде 150 мың Қызай. Бір ауданда. Қызайдың ең бір шоқтықты, ұлтанды жері күнесі ауданда. Бүгінгі дейін Қызайлар зерттелген жоқ.
Қызайдың көші, олар қайдан келді Қызай? Үлевериетіне қалай қоныстанды? Біздің қазақ, оны да жетті көріп біздің тәрісті. Сұры Тарбатайдан Үлеге қалай келді? Оның бөлі қызық бақиғалар. Осының бәрі, мұна Шырбы Бұратолады туып депті. Көші бір жатқанды туған. Үлеге жетпей, әлі күнөске жетпей, Тарбатайдан асқан кісі барлықты бауырлап, Оданлары Браторонас, содан барып өтеді ғой, Үлеге. Сонда көшіп бір жатқанда Браторонада туған екен Шырбы ақсақал. Содан күнөске барып жайласқан қалың Қызай. Ал енді осының бәрі үлкен әңгіме, үлкен әлімгазының ақын болмасқа, тарихшы болмасқа лажы қалмаған ғой.